Армыстар, қымбатты теле көрермендер, эфирде бағыт, студияда Жазира Есепханқызы. Бағыт бағдарламасының кезекті саны адал азамат, оның ішінде ұстаздар мерекесіне арналмақ. Студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Жамбыл атындағы мамандандырылған мектеп-лицей-интернатының қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Тойжанова Шолпан Балташевна. Енді жаңа адал азамат деп жатырмыз. Бүгін ұстаздар мерекесі, ұстаз деген бір-бір ұлағатты ұғым, бұл асыл мамандық мерекелеріңіз құтты болсын, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді осы бағдарламамды осы адал азамат деген ұғымға сипаттамаймын, бастағым кеп тұр. Мынау өзіміздің Ахмет Байтұрсынов атамыздың бір керемет ұлағатты сөзі бар. Ұлттың ұлағаты мәдениетте. Мәдениеттің ұлағаты әдебиетпен білімде дейді. Менің ойымша адал азамат осы халқымыздың асыл құндылықтарын бойына балалардың кішкентай кезінен сіңіріп тәрбиелейтін ұстаздар қауымы, меніңше осы адал азаматтардың үлкен негізгі басты кейіпкерлері деп ойлаймын. Сондықтан біздегі қазір барлық қызмет жасап жатқан әрбір әріптесіміз, ұстаздарымыз осы балаларды ұлттық тәрбиеге, ұлттық құндылықтарды бойына сіңіре тұрып, ұлтымыздың әнін, күйін, тәрбиесін, салт-дәстүрін, тарихын бойына сіңіріп, кішкентайынан ұлт жанды бала тәрбиелесе, соған бейімдейді. Сол ұстаздардың бәрі меніңше ұлтымыздың адал азаматтары деп ойлаймын. Осы сөзімде барлық ұстаздарымызды, әріптестерімізді бұл осы мүмкіндікті пайдаланып, ұлағатты үлкен осы мерекелерімен құттықтағым келеді. Барлық ұстаздар мерекелеріңіз құтты болсын. Бәрекелді. Енді мынау тарихы терең Қарағанды облысындағы білім беруде тіпті республикалық деп айтсақ болады. Алдыңғы қатарлы мектепте 35 жылдан астам 40 жылдық жұмыс өтіліңіздің сол 35 жылдан астам уақытын осы Жамбыл атындағы мамандандырылған мектеп-лицей-интернатында қызмет етіп келе жатыр екенсіз. Бұл мектепте қызмет етудің ерекшелігі неде? Енді бұл мектебіміз тарихы 100 жылға жақындап қалды. Алла бұйыртса жақында 100 жыл толады екен осы мектебіміздің құрылғанына. Бұл мектеп енді осы еліміздегі жалпы Қазақстанымыздағы, Қарағандамыздағы қазақ мектептерінің бірі кезіндегі. Сондықтан енді бұл мектепте қызмет істеуіме ең бірінші сол мектептің үлкен ұлағатты директоры болған бірнеше жыл сол мектептің сақталып, осы қазақ балаларына қызмет жасауға, қазақ балаларын оқытуға жанашырлықпен, сондай бір ерекше еңбекпен, адалдықпен қызмет жасаған мына Нұрахмет Қайырбаев атамыздың еңбегі десем артық айтқаным емес. Дұрыс айтасыз. Өйткені мен енді өзім негізінде бірінші Алматыдағы эстрада Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрадалық өнер студиясын бітірген. Онда ән класын мына жазушы әнші Жәнібек Кәрменов марқұмнан дәстүрлі дегеннен кейін пайда болды дәстүр деген. Бірақ негізінде ән класы, ән студиясы бітірген сол Жәнібек марқұмның класынан. Содан мен осында мына Қасым Аманжолов атындағы музыка мектебінде ән класында сабақ бердім. Сонда біздің жаңағы сабақ беретін орнымыз осы 7-ші мектептің ішінен жаңағы Нұрахмет Қайырбаев бізге арнайы бөлмелер беріп, қазақ балаларын әнге, өнерге дайындаңдар деп, сол Қасым Аманжолов студия мектебінің бір бөлімшесі осы жерден ашылды. Сол жерде мен қызмет жасадым. Сонда қызмет жасап жүрген кезде Нұрахмет Қайырбаев марқұм ән десе, мынау халықтың әндері десе, халықтың тарихы десе, керемет сондай бір жанымен, жанашырлықпен қарайтын азамат қой, сол кісі ойбай сен ән айтады екенсің, әрі тіл маманы екенсің, сондықтан біздің мектепке қызметке ауыс деп, сол жерде мен осы Жамбыл мектебіне жұмыс қалды. Әрі ол кезде бірнеше жыл қатарынан осы Қасым Аманжолов мектебінде ән класына сабақ бердім. Ол кісіні білеміз, біздің кезімізде дейінде оқыт қой сол мектепті, біздің ұстазымызсыз. Елебекші балушы еді ғой, жай мұғалімдар бізде сабақ бермейтін. Ол өз саласының бір майталманы болатын, немесе өз саласының жаңағы мамандығында үздік оқуған оқушыларды қалап. Қаншама жақсы ұстаздарды жан жақтан алатын сондай өте керемет. Маман таңдауда ұстаздардың
білім алатын ұстаздарының бәрін ерекше жаңағындай өзінің бір сынақтары бар, сол сынақтардан өткізіп қабылдайды мектепке. Сонда қаншама жақсы мамандар бізде, әр саладағы жақсы мамандардың бәрін осы мектебімізге жинаған, сол рахмет Қайырбаевич марқұм болатын. Енді жаңа алғаш келген кезіңізді айтып отырсыз, бұл тіпті қазір 35 жылдан артық қызмет етсеңіз, сол мектепте бұл тәуелсіздік алмаған кезең ғой, біз әлі ала бермеген кезең. 90 жылдарда келдіңіз. 90 жылдар. Әлі енді біз сол дәстүрімізге қайта оралып, өзіміздің мәдениетімізге, тілімізге бір ерекше көңіл бөліп жатқан кезең ғой. Сонымен тұспа-тұс келеді екен сіздің алғашқы еңбек жолыңыз. Осы алғаш келген кездегі еңбек жолыңызды бүгін қалай еске алар едіңіз? Енді мен алғашқы кезде келген уақыттағы өмір жолым, мектептегі енді ұстаздық, әдебиеттен сабақ беру деген, бір қолдаулар болады. Сабақ беру деген, сол кісілердің арқасында өте керемет қолдау жасап, мен мынау әдебиет пен өнерді байланыстырып оқытуыма себепкер болды. Өйткені ол кісі өте сондай айтады ғой, ұстаз болу жүректің ақындығы, ұстаз болу сезімнің батылдығы деп кесінше мәлде. Сондықтан осы кісі өте сондай сезімтал, халық әндерін, мынау халықтық өнерге дегенде, ол кісінің осы бүкіл Қарағандыдағы өнерпаздарға деген көзқарасы ерекше болатын. Солардың бәрін жинап, әй, бұл әдебиетті өнермен байланыстырып оқыту керек екен деп. Сонда енді біздің Бәтіш Мұқатаевна үлкен жаңағы ұстазымыз, ол кісі завуч болды сол мектепте, қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі өзі. Сол кісі де осы мынау Бітібаеваның, Қанипа апайымыздың сол дәстүрі бойынша сенде сол осы бағытты алсайшы дегендей. Әрине енді ол кісілердің сол айтқандары бағыты бойынша мен көркем әдебиет және ән өнері деген бағдарлама жасадым. Одан ол бағдарлама мен енді біздің мектеп ол кездерде гуманитарлық бағытта болды ғой, кейінгі жылдарда ғой бізде мынау техникалық бағытқа кетіп қалған жаратылыстану. Сонда сол осы бертінгі уақытқа шейін сол жаңағы бағдарламамен жұмыс жасадым. Бұл бағдарламаны мына енді мен бірге оқыдым эстрадалық өнер студиясында марқұм әнші Мейірхан Адамбеков, сол кісі бізден жоғары курсты оқыды, мен ол кісіден төмен курста оқыдым. Бірақ бәріміз сол ән сабағында Жәнібек марқұмнан сабақ алып, бірге оқып, бірге студенттік кезеңдерде жүрдік дегенде. Сол кісі өзі қолдап, пікір жазып, ода мынау біздің университеттің үлкен ұстаздары жаңағы Жұмағұлов Сағынбай бауырымыз сол пікір жазып, осы бағдарламаны қолдап, одан кейін сол мына Тәттімбет атындағы колледжде осы бағдарламаны практикадан өткізді. Қолданды, ол өте сондай керемет шыққан бағдарлама деп есептеймін, өйткені онда тек қана анау әнші сазгерлеріміз емес, ән дәстүрінің мысалы Жетісудың, мынау әлгі төкпелердің, әртүрлі мектептердің ән дәстүріне байланысты солардың әншілері және мынау көркем шығармалардағы кітаптарды оқу қоса сонымен бірге жаңа түрлі жұмыстар жүргізілді. Сондықтан ол өте сондай ұтымды жақсы бағдарлама болып шықты. Өйткені енді көппен, жалғыз мен емес, көпшіліктің қолдауымен, пікірімен, ойымен санаса отырып осындай бағдарлама жүзеге асты. Ол бағдарлама республикадан үлкен орын алды. Көкшетауға барып, енді ол 2014-13 па сол жылдары, 10 ба, ұмытып қалдым. Сол кездерде енді одан кейін әрине бұл бағдарламаны мен өзімнің сабақтарымда үнемі қолданамын. Сабақтың бәрін сол әдебиет пен өнерді байланыстыра отырып оқытамыз енді. Енді мына жерде тағы да бір айтқым келеді, сол бағдарламамызда мына Мұхтар әуезовтің әнге әуез, күйге құмар баланың жаны нәзік, сұлу болып өседі деген бір керемет сөзі сол бағдарламаның бір негізі сияқты болды. Сондықтан енді балаларда бұл бағдарламаның тағы да бір ұтымды жағы мына көркем шығармаға өте бейімделді. Мәдениетке, көбінесе мынау театрға баруға, киноға баруға, ән дәстүрлерінің мектептері бойынша қаншама сабақтар жүргізілді. Сосын енді қосымша оған оқулық кітаптар
жазылды, бірақ енді мен оны кітап қылып шығарғам жоқ, болған мүмкіндігім болған жоқ, уақытымда болған жоқ дегенде. Бір домалақ дүние дайын дейсіз. Иә, дайын енді қазір ойластыруға болады. Иә, мектептерге енгізем десе, міне бір тамаша кәдімгі үлкен дүние расымен бар екен бізде. Мен енді қазір осы қазір мектепте осы кейінгі жылдардың бәрін жұмыс істегенде маған арнайы домбыра деген сабақ сағат береді. Екі сағат болсын, үш сағат болсын, бес сағат болсын, енді биыл екі сағатым бар. Сонда осы бағдарламаның төңірегінде мен жұмыс жасаймын балалармен. Ән үйретемін өздеріне, кітап оқуға бейімдейміз, керемет өнерпаздарымыздың өмірі төңірегінде, тіптен кинолардың өзін бірге көріп, әндерін тыңдап дегендей. Сондай жұмыстар жасаймын негізі. Бұл енді басшылықтың көрегендігі деп ойлаймыз, әдебиетпен қатар, жаңағы өнерді қатар алып жүруіңізге, оны шәкірттердің бойына сіңіріп қалуға деген жаңағы. Қайырбек Мақталовтың кезінде де біздің мектепте бұл кәдімгідей үлкен жаңағы дәстүрлі бір жұмыстар болып өткізілді. Ол кісі қатты қолдап, енді қазір мінекей бектері қисық ішті, осы домбыраға ән өнеріне байланысты жалпы осындай дүниелерді, бұл енді біздің ұлттық құндылықтарымыз ғой мақта, соларды әрі дәріптеуімізге мүмкіндік жасап отыр енді. Оған шүкірлік қыламын. Иә, қазір енді мынау 50 жылда ел жаңа дейді, бізде ұрпақ алмасып жатыр. Сіздің алғаш келген кездегі шәкірттеріңізбен қазіргі шәкірттерді мүлдем салыстыруға келмейді. Қазір жаһандану заманы дейміз, бәрімізді алаңдататын мынау тәуелсіздік алғаннан бері біз бір аузымыздан түспеген, бәріміз жең алмаған бір тіл мәселесі бар. Бұл сіздің де жүрегіңізді ауыртса керек. Қазіргі шәкірттерді мынау ұлттық құндылықта тәрбиелеуге де басымдық беру керектігі бізді алаңдатып, осыны кіріктіріп жатырмыз мектеп бағдарламаларына. Жалпы қазір біз шәкірттерге, енді сіз тәжірибелі мамансыз ғой, қандай бағыттарды қоса отырып тәрбие, білімге тәрбиені қосу керек? Менің ойымша қазіргі бағдарлама, қазіргі осы шәкірттің тәрбиесі, енді біздің ең алғашқы кегендегі шығарма жазатын қаншама көркем шығармаларды оқитын, қаншама классиктеріміздің шығармаларының бәрі кітап оқитын буын бар дейсіз ғой. Иә, оқуымызда сайрап тұрды. Оны кітап оқитын буындар ерекше бір сол бағыт беріп, бейімдеп отсаң, балалар кереметтей бір сондай өнегелі түрде, дәстүрлі түрде кітап оқуды бір өздері ерекше жақсы көріп, құрметтеп әдеттенген болатын. Енді қазіргі мынау әлгі соткаға байланған заманда біздің мынау балаларымыз алаңдаушылығы басым. Өйткені мына біздің қазіргі мектеп бағдарламасында да былай қарап отырсақ, көптеген біздің классиктеріміздің шығармалары жоқ қазір. Оның орнына жаңа бір шығарманың өзін бірнеше сағат оқитындай сондай бір қиыншылықтар бар. Бірақ балаларды міне осылар айтылу керек. Иә. Сол енді осындай соткадан тәуелділіктен арылту үшін енді сол бағдарлама қандай жағдайда болса да біз мен енді өзім осы балаларды көбінесе сол кітапқа, кітап оқуға, мынау ән тыңдауға, жыр тыңдауға, күй өнерін түсініп оқуға соған қарай көбірек жаңағы бейімдеймін. Енді әрине қосымша сағаттарым болғаннан кейін де, қосымша сағаттарым болғаннан кейін де кішкене осындай мүмкіндігім бар деп ойлаймын. А бірақ жалпы негізі тілді қадірін түсініп, тілдің бағасын көтеріп, өзінің ана тілінде сөйлеу ке балалар өте сондай міндетті деп ойлаймын. Соны кішкентай бала кезінен бойына сіңіріп, үйретіп, тәрбиелеу қазіргі үлкен бір мәселе. Ұстаздың алдында тұрған үлкен мәселе. Бұл ата-ананың да қазір үштік одақ деп жатырмыз ғой. Мектеп, жаңағы оқушы, ұстаз. Сонда енді кейде қарның ашып қалатын жағдайлар көп. Мына балалар кейде үйінде кітап оқисың ба? Кітап бар ма үйлеріңде? Қазіргі мынау қазақша басылымдарда үйлерінде жазылып аласыңдар ма дегенде, балалар кітап жоқ, басылымдар жоқ бізде деп бала шынын айтады ғой. Сөйтіп кейбір балалар айтып атады. Бірақ енді бізде бір жақсы қасиет, мынау ауылдан келетін балалар бар ғой енді. Сол басым көпшілігі сол ауылдан келетін балалар кітап алды деп айтамыз кейде, кітапханаға бар дейміз. Сол балалардың кейбір үйлерінде мен әжемнің кітабы бар деп жаңағы алып жатады, оқып жатады. Енді соны көбірек қадағалап, соған көп бейімдеп, енді мүмкіндігінше
сонымен жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Жұмыс жасау керек қазіргі жағдайда. Ал бала өзінің әрге тілін білмесе, өзінің ана тілінде сөйлемесе, әрге Әлихан атамыз сөзі бар ғой, ұлтқа қызмет жасамайды деген. Ана тілін білмеген адам деп. Баяғыда осы өздерің кездерінде айтып жүрдік қой біз. Әй, сен жаңағы моторың қазақ болу керек. Әйтпесе сол ұлттың тарихын білмесең, дәстүрін білмесең, әнін тыңдамасаң, күйін ұқпасаң, сен ұлтқа қызмет жасамайсың деген сияқты мәселелер ертеден айтып келеміз енді. Бірақ содан көп нәтиже шыққан жағдайда көп енді оған да қуанамыз. Ойымыздың логикалық ұштасуын үзбей сұрақ қояйыншы. Осы жаңағы моторы қазақша, қазақша деп соғатын, ұлт деп соғатын, ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген, әннің құдіретін сезінетін, күйді ұғатын, көркем әдебиеттің жыраулардың дейік, ауыз тілі сөзінің ләмінде бар шәкірттеріңіз қазір қандай қызметтерде жүр? Бар ма? Шәкіртсіз ұстаз тұл дейді, құралақан емессіздер шәкірттерді. Құралақан емеспіз, шүкір, енді оған өте қуанам. Мен енді өзімде ұстаздарымды қадырлайым, анау Жәнібек марқұмның бір керемет толғауы бар, со толғау дейді, күйін тыңда әнін ұқ, басыңды үй салтына дейді қазақтың. Қарашада қарай тұр, қарайда жүр артыңа дейді. Сонда былай қарап отсақ, шыны менде әрбір, мына менің өзіміздің алдымыздан білім алған балалар, енді біздің мектептенді бір қасиеті де соғой біздің қазақтың бір есі шығып тұратын, біздің мектептен шыққан тіпте мына орыс тілділеу деген баланың өзі бір ұлтжанды болып өседі. Мектептен кеткеннен кейін өзімізге қайтып келіп, рахметтерін айтып атады. Мұғалім, сөйтуші едіңіз бізге, Абайды қазақша оқы, орыс оқысаң болмайды деп, үйретеміз ғой, Абай жолын деп. Соны қазақша оқығаныма қуанам бұғалым, көркем әдебиетке оқығаныма қуанам деген балаларымыз өте көп. Менің енді өзімнің таза айтатын болсақ, енді мына ән салас, әнші болып кеткенде балаларым, шәкірттерім көп. Сосын мынау тіл әдебиетті, журналистиканы да салаларында қызмет жасайтын балаларым өте көп әрине. Ақындыққа бейімделген мынау, енді бірен сарандардың осы аттары есіме түсе қоймайды. Жанболат деген оқушым, енді өзіңде бір жағынан ән боп, 2000 жылы тұңғыш рет Абай оқуларына барып келген үздік жаңағы шақыртым. Республиканың жүлденің иегері болдың республикалық. Сол сияқты тағы да айым деген оқушыларым бар. Көптеген оқушыларым тіпті мынау әдебиет пәнінен сабақ беріп, жүрген оқушыларым, ұстаздар өте көп соңынан ілескен. Осы біздің қарағанның өзінде әрін бірнеше мектептерінен табуға болады дейінді. Мен аттары ойыма түсе қоймай отыр қазір. Сосын әнден сабақ беріп жүргенде, әннен сабақ берген де шәкірттерім қазір жан жақта ән саласында да, өнер саласында да, ұстаздықта әдебиетші болып жүрген оқушыларым өте көп. Менің маған сіз Ақ Дариғаны, сосын Сұржелген шені үйреткенсіз, Абайдың әндерін үйреттіңіз. Солар әлі күнге мен жатталып қалған, домбыраны қанша жиі ұстамасамда қолыма, пернелерді басып дағы үйреткеніңізге таңғалам. Бір кеше ғана тартып жүргенде сақ етіп айта қалам кезгелген жерде сол әнді. Жастықта алған білім тасқа салған таңбадай дейді ғой. Сондықтан жас кезде үйренген өнер, және біз енді ол кезде сол бітті балалардың өзін қаз ойлап отырсам, қазір де солай үйретім, соларға әбден үйретіп санасына құйып тастаймыз ғой. Содан балаларымыз үлкен жақсы биіктерден көрініп атады. Бәрекелді. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, біздің Қарағандыдағы ән өнерінде ерекше із қалдырған, артынан кәдімгі әншіліктің үлкен бір шоғырын тәрбиелеп өсірген, ән мектебін қалыптастырған Мейірхан Адамбеков, менің группаласым, замандасым, бірге оқыған біз деп. Жалпы осы біздің Қарағанды өңірінде жаңағы Жәнібек Кәрменовті айтып отырсыз, қандай бір туар тұлға, өзі жазушы, бір аз қысқа ғұмырында артына өте үлкен өнер
азық қалдырған адам. Сол кісінің жалпы қараған дөңінде қанша шәкірті барсыздар? Енді біз осы, мен 80 жылы оқыдым ғой Алматыдағы эстрадалық өнер студиясында. Ол кезде студия деп айтылады. Ән классы, Жүсіпбек Елебековтің ән классы. Енді біздің жалпы осы Қарқаралыдан шыққан біздің қазақ ән өнерінің академигі дейді ғой Жүсекеңді. Сол сияқты Құрманғалиев, Ғарифолла Құрманғалиев марқұм, ол кісі жаңағы түрік әндеріне, батыстың керемет әндерінің құдіретін, сол екі класс қатар. Ол кісі мен барған уақытта Құрманғалиев марқұм кішкене болды да, одан келесі жылында қайтыс болып кетті. Енді сол өзің көрдіңіздер? Иә, ол кісіні бір рет қана көрдім. Иә, ал енді мына Жәнібек марқұмның біз ол кездерде алғашқы шәкірттері болып саналады екен. Жаңа Мейірхан, осы Қарағандыдан Адамбеков марқұм, осы мынау Тәттімбетте қаншама сол жақсы келді бар, екеуі үлкен класс мектеп қалыптастырды ән өнерінің. Енді бірге оқыған бізбен бірге осында Бақыт Төлеуханова деген әнші бар. Ол кісі мына Қарқаралыда салтанат ансамблінде ән айтқан, керемет. Кезінде біздің 7-ші гимназияда да сабақ берді. Қасым Аманжолов мектебінде ол кісі де сабақ берді. Сол Едон керемет әнші және Жүсеке марқұмның ауылына шыққан. Сосын біздің марқұм болып кетті Ырымтай Бөдесов деген ағамыз болды, Қарқаралынікі. Ол кісі мынау Аққорадан, ол кісі де қайтыс болып кетті. Енді бұл кісілер өнер саласында мынау Мейірхан, жаңағы Бақыт, мынау жаңағы Ырымтай ағаларымыз үлкен біраз өздерінің еңбектерін сіңірді. Ырымтай марқұм Алматыдағы Қазақ концертте қаншама жыл жұмыс істеді, көптеген өздерінің жазбаларын қалдырды. Енді радиода, телевидениеде ол кісілердің жазбалары бар бәрінің. Сондықтан енді мен сол кісілердің сол жылы оқығанда, ол кісілер жоғары курсты оқыды, жаңағы Ырымтай, Мейірхан, Бақыт үшеулері, осы Қарағандыдан төртеуміз болдық. А мен төмен курста оқыдым, бірақ енді бізде сол ән сабағын бірге Жүсеке Жәнібек марқұмнан оқитынбыз. Ол кездерде байқап қарап отырсам, Жәнібек марқұмның жасы бір 30-дан әрі бері жаста екен. Бізге үлкен бір қария сияқты көрінетін марқұм. Ішті ғой, ә? Ол кісі керемет сондай ғұлама, сондай мынау сөз өнеріне, тіл өнері, шешендігі, әншілігі сұмдық. Және Абайдың бір өлеңін үйретсе, Абайдың жаңағы керемет Абай жолының бәлен-бәлінші тарауда, жайлауда бөлімі бойынша мынау Ерболмен, Абай мен Тоқжанның кездесу сәті деп әңгімелет бізге. Қазіргі сіздің сабақтар өткізетін тәсіліңіз. Әрбір жаңағы әннің тарихын айтып, бізге сондай әнді орындаған уақытта сол кезеңдердегі бір заманның, бір қоғамдағы бір қазақ халқының өнерпаздарының бір бейнесі көз алдымызға елестеп үйреттік сөйтіп. Сонда әрбір әнді бізге солайынан үйретті. Әрине біз ол жерден көп мен сондай тәрбие алып шықтым. Мына біздердің әдебиетке, мәдениетке, өнерге, ол мысалы Жүсеке марқұмның туралы айтса да, жаңа Ғарифолла атамыздың да кереметті түрік әндердің құдіретін айтып, бізді әбден тәрбиеледі ол кісі. Біздің менің осы әдебиетке қарай келуіме сол кісілердің де үлкен ықпалы болды деп ойлаймын. Енді әрине мынау ән өнері құдіретті өнер ғой. Бұлардың бәрі айтатын біздің даламыздың өнерпаздары. Анау керемет цирк деген қазақ халқында болған, анау балуан шолақ, анау ағаш аяқ деп бізді сөйтіп әр қайсысын жеке-жеке талдап айтып, өмір тарихын түсіндіріп, әнін орындауды үйрететін марқұм. Енді ол кісі аз ғұмыр болса да, сонда бізге үлкен қариядай болатын дегеннің мәнін жаңа түсіндік. Біз де ол кезде жаспыз ғой, енді жаңа ғана келгенбіз. Енді одан кейін мен естелік айтып жүрдіңіз ғой, бізге сабақ өткізген кезде менің шашым ол кезде ұзын деп кіртіктерімде жаспыз ғой. Енді анау неде одан кейін мен сол студияны бітіргеннен кейін Жәнібек марқұм айтты, енді бұл фольклорлық ансамбльге барайық деп. Анау Торғай облысындағы шертер ансамблінде қызмет жасадым мен. Сол жерде қызмет жасадым. Одан кейін қайтадан келіп Алматыға
қазақтың Абай атындағы педагогикалық институтында оқыдым. Міне, әдебиет мамандығын содан алдыңыз? Жоқ, мен әдебиет мамандығын мына Абай атындағы қазақтың педагогикалық университетінде оқыдым, филология факультетінде. Ал жаңағы қайда келдіңіз Абай атында? Филармонияда жұмыс істеп. Филармониядан кейін мен мына қыздар педагогикалық университетінде оқыдым, институтында оқыдым. Онда Айгүл ансамблінде әншілік жасап біраз жүрдім, бірақ кішкене бір денсаулықтың жағдайынан мен ол институттан кетуім тура келді. Иә, бәрекелді. Бүкіл өмір жолыңыз бүгін осылай мен мынау ұстазымның алдында сабақ айтқандай кәдімгі арқам терлеп, бағдарламамның басында сөзімнің басын құрай алмай кібіртіктеп, кәдімгідей бір жарасымды әдемі бағдарлама болып жатыр деп ойлаймын. Ұстаз мен шәкірт ортасындағы былай қарасаңыз, анау бір заманда өмір сүрген адамдар жас аралығына қарамай замандас дейді ғой. Бір заманның куәгеріміз. Өздеріңізден кейінгі мынау әдебиет бәрінен сабақ беретін ұстаздарға жаңа айттық қой, мынау жаһандану дәуірінде тәрбиеленіп жатқан балаларды қандай тәсілмен сабақ үйретіңдер деп айтар едіңіз, бөлісеріңіз тәжірибеңізбен? Енді бірінші мен ойлаймын, балалардың мынау грамматикалық сауаттылығына көбірек көңіл бөліп, сауатты сөйлеуге, әдебиетке, өнерге бейімдеп тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Өйткені әрбір оқушы, әрбір шәкірт мектепте өзінің бойына ұлттық құндылықтарды қалыптастырып, ұлтжанды, елжанды, елдің тілін сүйетін, өнерін, мәдениетін, тарихын, салт-дәстүрін білетін азамат қалыптастыру, тұлға қалыптастыру керек деп ойлаймын. Сонда балаларды негізінде сол өнерге, әдебиетке, мәдениетке бейімдеп, тіл өнерін, шешендік біздің керемет құдіретіміз, қазақ халқының шешендік өнер деген құдіретті өнер, соларға қарай терең бойлатып тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Қазақ тілінің бүгінгі қолданыстан тіпті архаизмге айналып бара жатқан, күнделікті қолданбаймыз ғой қазір. Қазақша сөйлеуге зар болып отырғанда уызына жарып өскен бір балаларға, қазақ тілінің уызына жарып өскен балаларды тәрбиелеуге барынша үлестерін қосса дейсіз. Барынша үлес қосу керек. Қазіргі мен бір алаңдататын жағдай, қазір балаларға сөйле десең, келдің ба десең, келіп тұрып қой дейді. Бұзып сөйлейді. Аңыменін де айыра алмайды. Сонда мен айттым, әй балам, сен бұл дұрыс емес. Мына жерде қосымшалары бар. Жалғауды, жұрнақты білу керек. Дұрыс сөйлеу керек. Қазақта тұрып келдік, отырмыз ғой деген, отырып қой мұғалім дейді. Сосын аңменін де айтпайды. Мен айттым, бұл үлкен сауатсыздық. Аңменін де ажырату керек. Сондықтан жалпы бала сауатты, дұрыс сөйлеуге бейімделу керек. Ол үшін жаңағы әдебиет шығармаларды оқу керек. Ертегі анау жырдан мен айттым ғой, мұғалімге қоя бермей атана осымен жұмыс жасау керек. Атана анау айтады ғой, мынау уызына жарымаған деген сөз жаман ғой қазақта. Сонда бала кішкентай дүниеге келгеннен бастап мынау қазақтың бесік жырын ана тілінде айтып, қоңыр әуені баланың құлағына сіңіп тәрбиелену керек. Мен оны айтам, балалар, біз анау кішкене мына психологиялық жағынан тәуелділіктен арылуымыз керек. Мына басқа ұлттарға кішкене еліктеп кетеміз. Құлдық психология деген болады, мысалы бір орысша сөйлеген деген бір керемет сияқты. Біздің заманымызда орысша сөйлей білмесең нан ала алмайсың деп үйретеді ғой. А енді қазір ондай бір тәуелділік жоқ қой. Сондықтан мен айттым, ол құлдық психологиядан арылу керек. Өте дұрыс айтып отырсыз. Кішкентай баланы тәрбиелегенде бесік жырын ана тілінде айтып, анасы қай тілде сөйлейді, баласы сол тілде әрі қарай сөйлеп кетеді. Сондықтан осы кішкентай балаларымызды өзіміздің, ұлтымыздың, халқымыздың тілін құрметтеп, дұрыс сөйлеп, дұрыс жаңағы тәрбиесіне мән беру керек деп ойлаймын. Соны кішкентай балаларға, енді мынау тәуелділіктен, соткаға тәуелділіктен құтылудың да жолы осылар. Ертегі айту, жыр айту, менің ғой айтып отырған балаларға, анау Абайдың кереметтей, Абай жолы романында Абайдың бір кереметтей айтады ғой, кешке таман мал келген уақытта менің әжем кішкентай кәмшатты алдына салып ап, бесік жырын айтады дейді. Ол бесік жырындай ешкім айта алмайды екен. Өйткені ол кісі сол жердің батырларын, сол жердің ақын болар ма екенсің, батыр болар ма екенсің, кереметтей сөздерінің бәрін сол
бесік жылында қоңырау өнге салып айтып отырады. Менім әжемден артық бесік жылын айтатын адам жоқ деген балаларды кішкентай кезінен бастап қазақ па, қазақ қып тәрбиелеу керек деп. Қазақсың ба, қазақ қып тәрбиелеу балаңды. Соның бәрінің біз енді айылып қалмауымыз керек. Жаңа көркем шығармаларды оқу, ертек оқу, жыр айту, жыр дәстүрлі бір кереметтей жыршылық өнер дегенде қазақта керемет қой. Соның бәрін сол кішкентай мектептегі кезінен бастап қалыптастыру керек деп. Құдайға тәуба, қазір құралақан емес, біз әрбір мектептің жанында қазір домбыра тартатын балаларымыз көп. Домбыра күнін жасап атыр қазір. Мүмкіндік жасап атыр, соған жаңағы мектептерде бір кереметтей, мен ойлаймын енді, соған арнайы бір бағыттап. Әлі де жетпейтін тұстар көп дейсіз ғой. Бағдарламадан аса алмай қалады кейде мысалы. Қосымша сабақтардың өздерінде ғана болады, болмаса бағдарламада көп жағдайда үстірт кететіндей жағдай көп. Қазақша кино көрдің ба, қазақша менің атым Қожанды көрдің ба, Қыз Жібекті көрдің ба десең, балалар менің атым Қожан көргім жоқпын десе кәдімгі ренжіп қалады. Сондықтан балаларға көрсетеміз сол кинолардың бәрін, айтқызтамыз, рөлдерін не салып, сол бір керемет дүниелер ғой. Бұл жердегі тіл қандай, оны түсірген режиссерлер қалай, оның ойы қандай, бәрекелді. Қазақтың ұлттық киімдері қандай, Қыз Жібектегі байлық, салтанат қандай деп соның бәрін енді үлгі тұтамыз. Басқа өзі қарап отсақ, сол кинолардың өзін көріп, қазақша кино, қазақша хабарды көрсеңдер де ұтасыңдар деп айтамыз балаларға. Бәрекелді. Енді бүгін соза берсек, бір бағдарламаға әңгімеміз сыймайтын сияқты. Әңгімеңіз үзілмесін, жалғасын тауа берсін. Мына гүлді алдыртқан кезде жаңа әдейі ашылмаған тұстары болсыншы деп алдырттым. Арымдап, сіздің әлі де міне ұрпаққа береріңіз, ашылмаған тұстарыңыз әлі көп екенін көріп отырмын. Алла ғұмыр жас берсін, ой қалған істеріңіздің бәрін Алла орындауға нәсіп етсін, жол ашсын. Соны қолдап демеушілер табылсын. Енді мен айттым, домбыраңызды қалдырмай ала келіңізші деп қолқа салып ем. Онымды да сөзімді жерде қалдырмай, домбыраңызды ала келдіңіз. Көп рахмет. Енді Жәнібек Кәрменовтің шәкіртіне қалай бір ән айтқызбай студиямызға келгенде жібереміз. Бір ән сұрайық. Әрине, енді халық әнін айтайын деп ойлап тұрмын. Қазіргі орындайтын әннің аты халық әні Бекзатым. Енді жалпы мынау домбырамның өзі 94-ші жылы менің өзімнің нағашы ағам Нарбек Оханов деген азамат домбыра жасайтын шебер. Сол кісі маған осы домбыра, ойма домбыраны, Абайдың домбырасы дейді ғой, былай айтқанда. Осыны ойма домбыраны 94-ші жылы маған жасап сыйлаған болатын. Сондықтан енді бұл домбыраның тарихы 30 жыл. Тура 30 жыл екен. Құрметті ұстаздарды тағы да осы ұлық мерекесімен құттықтап, ән шашу ретінде осы әнді жолдаймын. Бәрекелді. Шабалмас арғымаға кер қатқан соңай, көрген жер көз жаздырар, ай батқан соңай, жолыққанша аман бол, аман қаншайым. Мәңгілік жүрек бірге деген сәулем ай, қайтейін шіркін көңіл бір қалған соңай, жолыққанша аман бол, амал қаншайым. Кекілін кескен кер аттымай, бір өскен менің Бекзатымай. Жанымда жүрген бір жайдарлымау, жаутаңдаған көзіңнен айналдымай. Жанымда жүрген бір жайдарлымау, жаутаңдаған көзіңнен айналдымай.